Алып қала Алматыда бүгінде жұмыссыздықты жою үшін қолайлы шаралар қолға алынып жатыр. Өткені тұрақты жұмыс табуға бірінің шаһарда тіркеуі жоқ болса, бірінің мамандық бойынша оқыған құжаты жоқ. Осының салдарынан соңғы кезде біліктілігі жоқ жұмыскерлер қатары қалың. Шаруаны оңтайлы шешу үшін мегаполисте еңбек ресурстар орталығы ашылды. 2 миллионнан аса тұрғыны бар мегаполисте жұмыссыздықты жою жолға қойылды. Енді Рысқұлов пен Сейфуллин даңғылында сабылып жүрген сансыз жұмыссыздар жұмыс іздеп жолға телмірмейді. Мемлекеттік бағдарлама аясында еңбек ресурстар орталығында оқу оқып, қалаған мамандығын алады. Бүгін осы орталықта ол жолдың шетінде тұрмай, мына қаланың көркісін де бұзбай, өзіне криминогенді бір жағдайға қатер болмай, осы орталықта отырып, жылы жерде отырып, өзінің маманын алып, және де осы жерден жұмысқа тұруға мүмкіншілігі бар. Сейфуллин 55А мекен жайындағы офистік мекеме мұнан былай жұмыссыз жастардың орталығына айналмақ. Енді ресми тіркелген әрбір адам мұнда қайта даярлау курстарынан өтеді. Жұмыс нарығына қажет слесар, қырнаушы, ағаш ұстасы, дәнекерлеуші және бояушы мамандықтарын меңгеріп, өз қалауындағы жұмысқа тұра алады. Ең бастысы, орталықта оқыған әрбір азаматқа кәсіптік біліктілік қана емес, сертификат, диплом да беріледі. Қазір көп фирмаларға барсақ, бізде жаңағы удостоверение бітірген корешкаларды сұрайды. Қазір бізде ондай жоқ. Сондықтан бізге разнорабочий болады да, зарплатымыз аз. Ал қазір мына жерде мынандай орталық ашылып отыр, оған қуанып отырмыз. Бұл жерде тегін оқытады, өздерінің аппараттары бар, өздерінің инструменттері бар, жақсылап үйретеді. 3 айдан 6 айға шейін жоғары категория алу үшін 1,5 жылға шейін оқытады екен. Вот соның бәрі тегін, өте ыңғайлы. Аталмыш жоба мемлекет басшысының жалпыға ортақ еңбек қоғамын қалыптастырудағы идеяларды жүзеге асырудың маңызды қадамы. Сондықтан бәсекелестік бәс құрған бүгінгі қоғамда мұндай орталықтың ашылуы әрбір жұмыс іздеушінің тұрақты жұмыс тауып, ертеңгі күнге сеніммен қарауына кепіл болмақ. Жазира Исаева, Ержан Жаңбырбаев, Юрий Полищук, ұлттық арна.